Қарағанды облысының Қарқаралы қаласында балабақшаның бас есепшісі мүгедек баласын емдету үшін бюджет қаржысын жымқырған. Екі жыл ішінде 24 миллион теңгені өзінің жеке есепшотына аударып үлгеріпті. Еркетай балабақшасы қызметкерінің баласы туғаннан аутизмнің ауыр түріне шалдыққан. Бірінші топтағы мүгедек бас есепші кінәсін мойындап жымқырған ақшаны баласының емі мен бұрын қалған қарыз несиелерін жабуға жұмсағанын айтқан. Күдікті сеніп тапсырылған бөтен мүлікті емдену бабымен 6 жылға сотталды. Жазасын баласы 11 жасқа толған соң өтейді. Мұнымен қоса ол 24 миллион теңгені мемлекетке қайтаруға міндеттелді.